Хей, сәлем, Ютуб әлем! Достар, мен Инстаграм парақшамды аштым. Менде 27 подписчик, менде 4 4 видео бар, достар, осы неде, Инстаграмда. Достар, тіркеліп кетіңіздер. Инстаграм аты Рамазан Кайрат 02. Қазір қалай табатынын көрсетемін. Достар, Рамазан десеңіздер, менің мынау Рамазан, Рамазан былай жазылып тұрған. Қазір Кайрат деп жазайық қазір. Кайрат 02. Достар, осылай жазсаңыздар, менің каналым шығады, Инстаграм каналым шығады. Міне, мен бұл каналымда осындай видеолар түсіремін. Қазір біреуін көрсетейін. Видео түсіремін. Міне, біреу. Біреусі, қараңыздар, 4 минут бұрын салғанмын. Міне, бұл қазақтың туын деп қойғанмын. Достар, қараң, көріңіздер. Міне, айналдым. Достар, мен істедім бұны. Ешқандай неден не андай карта емес, достар. Бұл қазақтың туы деп қойдым. Қазақ тек қазақ деп қойдым. Ал осымен видеоны аяқтаймын. Мен Рамазан. Қош.